Шпион шұлық. Мұхаммедтің сүйікті қоңыр түсті жұқа шұлығы болатын. Ол оны қатты жақсы көретін. Бірақ өзінің әдеті бойынша шұлығын көрінген жерге тастап кете беретін. Бір күні Мұхаммед шұлығын таппай ашуланып кетеді. Анасынан сұрайды: «Анашым, менің қоңыр шұлығымды көрмедіңіз бе?» дейді. Анасы: «Көрдім, жуып қылтимаға жайып қойғанмын» дейді. Бірақ ол жерде де шұлық болмайды. Шұлығын таппаған Мұхаммед ертеңгі сабаққа басқа шұлығын дайындап қойып ұйықтап кетеді. Түсінде ол өзінің қоңыр шұлығын көреді. Сөйтсе, оның шұлығы шпион екен. Ал әкесі қоңыр қалым шұлық. Екеуі мейрамханада бір құпия операцияда отыр екен. Шұлықтардың көздерінде қара көзілдірік, қолдарында папка, құлақтарында құлаққап, жанында рациялар бар. Мұхаммед шұлығына жақындай бергенде шұлығы бір көзін қысады да кенеттен жоқ болып кетеді. Сол сәтте Мұхаммед оянып кетеді. Ояна сала анасына жүгіріп барып, көрген түсін айтып береді де: «Анашым, шұлықтарды жинап қою керек екен. Әйтпесе олар үйден қашып кетіп, шпион болып кетеді екен» дейді. Сол күннен бастап Мұхаммед екі шұлықты біріктіріп, жинап жүруді әдетке айналдырады. Батыр 6 жас.